Бәріне сәлем, сіздермен бірге Супер KZ каналы, достар. Мен бүгін көрсететін, мен бүгін, достар, қалай интро жасауға болатынын көрсетемін. Ол үшін TubeMate деген программа керек. Короче, оны интернеттен көшіресіздер. Бірінші соны басамыз. И, достар, бүйтіп бассам да, и күтеміз. Ол, достар, мен өзіме осы жерден жасадым интроны. Енді бүйтіп жазамыз. Міне, қараңыздар. Пу, С, Т, Е, И, интро десеңіздер. Қазір. Мінекей. Өйтіп любой интроны таңдайсыздар. Мысалы, достар, маған бұлар интро уже керек жоқ, менде уже толып тұр деуге болады. Менде өзіме бір интром бар. Сол интром жетеді. Мысалы, осы интроны аласыздар да, бүйтіп мына жерде жасыл кнопка тұрады. Соны басасыздар. И сіздерде осы жерге 100-ге дейін бару керек. Тез тез толады. Мына жерде, достар, пусте интро. И, достар, 640 и икс 360 мп 4 дегенді загрузить етемін. Басқаны загрузить етпеңіздер, әйтпесе, андай не өшеді, не жаман болып кетеді, не өшеді, качество ненормально, ужас болып кетеді. Короче, готово басамыз. И ол сізде, күте тұрыңыздар. Тут, и тут, и тут, тут. Всё. Енді, достар, мінекей, енді видео схом деген неге кіреміз, короче, оны Play Market'тен скачать етесіздер. И соған кіреміз. Қазір кіреді. Вот мен, короче, керек жоқ. Хоп. Енді редактировать видео деп тұрады, менде қазір нормально көрінбейді. И, достар, бірінші жәнегі көшірген интроларыңызды аласыздар. Мен қазір интромды тауып алайын. Ну, достар, жәнегіден де басқасын істеуге болады, мысалы. Мынаны басамыз. Ол менің кәдімгі самый бірінші видеом шықты. Міне, осы. Осы интро. Мына жерде редактировать деп шығады. И ол жерге міне. Қайда? Ай, ай, я. Міне, қазір көрсетемін. Мына жерде Т, Т деп тұрады, Су, Б, И, Т, Р деп тұрады. Соны басқа қыламыз. И қазір, достар, и осы жерден өздеріңіз аттарыңызды жазасыздар. Мысалы, өзімнің, менің каналымның аты былай. Супер, Супер, Ки, ой, жай, KZ дей саламын да. Мысалы, ол Супер KZ-ті мұнда қоямын да. Ең последний жағынға ғана қоямын да, сол жерден установить дегенді басамыз. Бүйтеміз. И мына жерде бүйтіп не тұрады. Енді қараңыздар. Енді мына жерде міне, қоңыр түсті, оранжевый түсті, соны басамыз. Егер ютубқа сразу апаруларыңыз келсе, басасыздар. Или сохранить, Карелияға қойып қою үшін, мысалы, фото көретін жерге қойып қою үшін сохранить в Карелияны басасыздар. Режим ХГ-ны баспаңыздар, ол долго тұрады. Быстрый режимді басамыз. И, достар, ол тез-тез толады. Ал, жәнегі ХГ деген ол долго тұрады. И өйстіп жиырма бес, жүзге дейін толады. И, достар, сіздерде ол неде тұрады? Карелияда. Қазір көрсетемін. Достар, менің каналымда сіздерге айтқан бойынша тегін интро жасап беремін. Мінекей, толды. И вообще бұлардан шығып кетеміз да, бүйтіп қоя саламыз. И өзіңіз білесіз. И Карелияға кіресіз. И міне. Кішкене дауысын ақырын қояйын, е? Міне, достар. Мен самый бірінші интро, міне. Короче, осы, достар, сіз осы видео ұнаса, каналға тіркелеміз және де лайк басамыз, достар. Келесі видеода қандай не, қандай видеоға түсірейін, соның бүкілін айтып кетіңіздер. Еще что взломный андай бой стенуді қалай көшіру керек екенін көргілеріңіз келсе, маған комментарийға жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.